Бүгін Алматының Думан шағын ауданына қарасты екінші емханада ашық есік күні өтті. Негізгі мақсат – қатерлі ісік пен туберкулездің алдын алу. Іс-шарада онколог, онкодерматолог, онкогинеколог секілді мамандар тұрғындарда алдын ала жазылусыз тегін қабылда. Дәрігерлердің айтуынша, обыр ауруы неғұрлым ерте анықталса, соғұрлым сауығу ықтималдылығы жоғары болады. Сондай-ақ туберкулездің алдын алу үшін арнайы жылжымалы флюорография көлігі алдырылды. Бұл ықшам ауданында халықтың ең шоғырланған жері. Туберкулез ауру осы аудан біздің поликлиника бойынша осы ықшам ауданда көбірек болып тұр. Туберкулез ауру енді өздеріңіз білетіндей ол жұқпалы ауруға жатады. Мен өзім кардиологқа кіріп шықтым. Барлық дәрігерлерге кіріпсіңіз, қабылдаулары сондай жақсы, жақсы ілтипатпен қабылдап жатыр. Көп балалы аналар бар, нелері төмен отбасылар бар, бала шағалары төмен отбасылар бар, оларға да көмегін тигізеді. Өздері керекті болса барып сол жерге көмектерін көрсетеді.